Заңды білген адам құқық бұзушылықтың орын алуына жол бермейді. Петропавлда мемлекеттік кірістер басқармасы, облыстық кәсіпкерлер палатасы және бизнес саласының өкілдері арасында үш жақты меморандум жасалды. Құжат қала базаларындағы жалдамалы алаңдарда сауда-саттықпен айналысатын кәсіпкерлік субъектілер арасында ақпараттық түсіндіру жұмыстарын бірлесіп жүргізуді көздейді. Қазіргі уақытта өңірдегі іскерлердің қатары аз емес. Елімізде бизнес саласының өкілдеріне деген қолдау зор. Олардың құқығын қорғап, дамуына жол ашатын әкімшілік кедергілермен күресетін ұйымдарда баршылық. Кәсіпкерлік саласы дамыса, адамдар жұмыспен қамтылады, экономикаға да пайда. Кәсіпкерлік дамыған заманда жаңашылдықтарды үнемі пайда болып отырады. Мәселен, кейде тиісті заңнамаға енгізіліп қалатын өзгертулер мен толықтырулар жайын біреу білсе, біреу білмейді. Ал заңнан хабардар болған жағдайда салықтық міндеттемелер уақытында орындалады, құқық бұзушылыққа жол берілмейді. Осы ретте алғанда меморандум қажет дейді фискалды орган өкілдері. Мы хотим предупредить. Бұл жоспар бойынша жүзеге асырылып жатқан іс-шара. Біздің мақсатымыз Петропавл қаласындағы базар өкілдері, яғни шағын және орта бизнес субъектілерімен заңнамадағы өзгерістер мен өзге де нормалар жайында түсіндіру жұмыстарын бірлесіп ұйымдастыру. Кәсіпкерлік субъектілер арасында түсіндіру жұмыстарын көздейтін құжатқа қол қоярдың алдында бизнесмендер жалпы бұл саладағы жағдайды талқылап, облыс кәсіпкерлер палатасының өкілдеріне өздерінің сұрақтарын қойды. Үш жақты ұзақ пікір алмастырудан кейін тиісті құжатқа қол қойылды. Эта информация должна быть доступна до каждого. Менің ойымша бұл базарлар үшін маңызды құжат деп есептеймін. Үш шақты құжат біздің сауда алаңдарындағы кәсіпкерлерге түсіндіру жұмыстарын жүргізуді мақсат етеді. Өңірде кәсіпкерлер көп, қандай да бір ақпарат олардың әрқайсысы үшін қолжетімді болуы тиіс. Мұнда меморандум біздің өңірде алғаш рет жасалып отыр. Анаш Хамзина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.